Соңғы кездері жасанды интеллектінің көмегімен дайындалып жүрген контенттер қаптап кетті. Жақсылық жағы, жақсы жағы, жасанды интеллектіні игеріп жатқандығы. Ал өкініштісі, ең өкініштісі, осы жасанды интеллектінің көмегімен фильм форматында дайындалып жүрген контенттердің 99,9%-ның тілі шала қазақша. Надоел мына шал деп келін айғайлап тұрады. Наконец-то келінді қуып жібердім ғой деп енесі қуанып жүреді. Туалеттің суын ағыза берме, бар, далаға бар туалетке деп қайнатасы айғайлап жүреді. Осыншама төмен, парықсыз, бейшара, сорлы отбасы мүшелерін қайдан алады? Барлығының тақырыбы бір. Жылауық келін, ақымақ ене, қандай екен белгісіз, жағымды ма, жағымсыз ба белгісіз, күйеу, қайната, тым төменшік сөйлеп отыратын. Сіздердің ұсынып жүрген бейнежазбаларыңыз ол сіздердің өнімдеріңіздің сапасына жауап беруді қашан ойланасыздар?